Құрметті студенттер, бүгін сабақтың тақырыбы Қазақстан отан соғысында. Фашистік басқыншылыққа қарсы күресте қазақстандықтардың ерлігі мен қасіреті. Кеңес одағының ұлы отан соғысы 1941-45 жылдар басталды. Кеңес одағының нацистік Алманияға және оның Еуропалық одақтастарына Мажарстан, Италия, Румыния, Финляндия, Словакия, Хорватияға қарсы жүргізген соғысы екінші дүниежүзілік соғыстың ең маңызды және шешуші бөлігі. Отан соғысы ұғымы 1941 жылғы шілденің үшінде Сталиннің радио арқылы сөйлеген сөзінен кейін пайда болды. Сталин өз сөзінде ұлы және отан деген сөздерді бөлек-бөлек бір-бірімен байланыстырмай қолданды. Ұлы отан соғысы сөз тіркесі көптеген басқа тілдерде де қолданылады. Кейбір авторлар екінші дүниежүзілік соғыстың шығыс майданы деген сөз тіркесін қолданады. Бұл Германия қолданған шығыс майдан деген ұғыммен жақын. 1941 жылдың мамыр айында әскерлер ішкі округтардан Днепрдің батысына шекараға жақынырақ жерге жылжытыла бастады. Шекаралық дивизияларды толықтыру үшін запастан 800 мың адам әскерге шақырылды. Маусымның 16-18-дерінде шекаралық округтардың резерв дивизияларын алға жылжыту басталды. Оларға шекараның маңында бекіну туралы бұйрық берілді. Бұл шаралар тым кеш хабарланды. Германияның шабуылы басталғаннан кейін анық болды. Әскерлер неміс шабуылын жүздеген шақырымға дейін созылған ұйымдаспаған күйде қарсы алуға мәжбүр болды. 1941 жылғы маусымда, маусымның 18-де КСРО-ның әскери теңіз флоты мен шекара әскерлері ұрысқа әзірлік жағдайына келтірілді. Соған сәйкес бұндай бұйрық тек маусымның 21-де ғана берілді. Сөйтіп кеңес үкіметі соғысқа кешеуілдетіп кірісті. Міне, өздеріңізге белгілі адамзат тарихы өзінің ауқымы мен ауыртпашылығы барша жан дүниесі дүниені жарататын қару жарақпен жабдықталу құрбан болғандардың саны жөнінен 1941-45 жылдар аралығындағы ұлы отан соғысына тең келетін соғысты білген емес. Мұнда 20 миллион адам қайтыс болды деді, бірақ ол әлі нақты цифр емес. Облыс еңбекшілерінің отанды қорғауға өз еріктерімен жаппай өтініш беру олардың нағыз отансүйгіштік патриоттық сезімінен туындады. Соғыс басталысымен мыңдаған қарағандылықтар әскери комиссариаттарға келіп өздерін қызыл армия қатарына алуға өтініш білдірді. 1941 жылдың соңына қарай облыстың әскери комиссариаттарына 25 мыңнан астам өтініш түсті. Оның 10 мың қарағандылық қыздар жазған еді. Міне, әскери окоптарды қазуға да ерікті түрде халық өзі жазылды. Жалпы алған кезде медициналық көмек беруге әскерге ерікті халықтың ерікті топтары қатысты. Мына қираған қалалар, соғыс жылдары майданға барлығы 45 мыңға жуық адам жіберілді. Соның ішінде қарағандылықтар отан ерлігі үшін өшпес ерлік көрсетіп жанқиярлықпен айқасты. Олар Сталинградты қорғауда Курск шайқасына қатысты. Украинаны, Молдавияны, Румынияны, Венгрияны неміс фашист басқыншыларынан азат етті. Орталық Қазақстанда қызыл тулы 72 гвардиялық Красноград атқыштар дивизиясы, 387-ші Перекоп атқыштар дивизиясы және Ленин орденді 310 Новгород қызыл тулы атқыштар дивизиясы жасақталды. 72-ші атқыштар дивизиясы Сталинград бағытында шайқасып,
Қырым мойнағына дейін ұрыспен жүріп өтті. Перекоп бекінісін алуға қатысып, Севастопольді, Бухаресті азат етті. 310-шы дивизия Ленинград түбіндегі Тихвин маңындағы Волхов майданындағы ұрыстарға Ленинград қоршауын бұзуға қатысты. Новгород пен Карелияның оңтүстік аудандарын жаудан азат етті. Шығыс Померанияны және Берлин операцияларына қатысты. Сонымен қатар қарағандылықтар партизандар қозғалысына да белсене араласып, өз жерін қорғауға теңдес жоқ ерлік көрсетті. Жалпы алған кезде Қазақстан жерінен барлық азаматтар соғыс, барлық облыстардан азаматтар соғысты, Ұлы Отан соғысында ерлік көрсетті. Ұлы Отан соғысының қазақстандық батырлары Малдыбаев, Нұркен Абдыров, Сумин, және қазақтың батыр қыздары болды. Мәншік Мәметова, Әлия Молдағұлова, Бауыржан Момышұлы сияқты. Бауыржан Момышұлының ерлігі Москва түбіндегі шайқаста көрінді. Молдағұлова Әлия 1924-44 жылдары өмір сүрді. Ол Ақтөбе облысының Қобда ауданынан Бұлақ ауылында туылды. Псков облысында Новосокольники ауданында Казачиха деревнясында ерлікпен қаза болды. Қаһарман қазақ қызы, Кеңес одағының батыры. Анасы Маржан қайтыс болғаннан кейін нағашысы Әубәкір Молдағұловтың қолында тәрбиеленіп, Санкт-Петербургтегі нөмірінші 9-шы мектепте оқыған. Ресейдің Рыбинска авиатехникумын бітірген, 1941 жылы 42 жылдары өз еркімен қызыл әскер қатарына алынып, мергендердің Орта Азиялық әйелдер мектебін үздік бітіріп шықты. Сөйтіп, Прибалтика майданында 26-шы атқыштар дивизиясының құрамында ұрысқа қатысты, мергендігінен көзге түсті. Новосокольники темір жол станциясы маңында болған ұрыста Молдағұлова жауынгерлерді шешуші шайқасқа бастап, қаһарман қыз сол жерде қаза болды. Жалпы алған кезде қазақтың батыры ержүрек қыздары табандылық көрсетіп, соғыста өздерінің ерліктерін көрсетті. Бауыржан Момышұлы 28-ші панфиловшылар атында атқыштар дивизиясында ерлік көрсетті. Берлин үшін шайқас 1945 жылы 21 сәуірде, Рейхстаг үшін тартыс 29 сәуірде басталған, бірақ қанды қақтығыс тек 2 мамыр күні ғана әрең аяқталды. Жүздеген мың солдат опат болды. Қақтығыстардың бірінің тарихта қалған есім ол Рахымжан Қошқарбаев. Ол барып Рейхстагқа тотықты. Сөйтіп 1945 жылдың мамырынан алыстап бара жатқан сайын қатарымызда балалар мен немерелердің болашағы үшін оққа ұшқан кеудесін тосқандар, ардагерлер саны сиреп барады. Сондықтан да студент жастар отан үшін күрескен ардагерлерді біз үнемі құрметпен еске алып отыруымыз керек. Соғыстың алғашқы күнінде жалпы Қазақстанның шахталарында, өнеркәсіп орындарында, мекемелерде, жалпы ауыл шаруашылығында жұмысшылар жұмыс жасай бастады. Олар күн түн демей жұмыс жасап, соғысқа керекті қару-жарақтар мен киім-кешек, азық-түліктерді жеткізіп отырды. Міне, үздіксіз жұмыс істеді. Мысалы, Қарағанды көмір шахтасында стахановшылардың ерлігін айтуға болады. Соғыс кезінде күріш беруден ыбырай Жақаевты айтуға болады, және Ақтөбедегі Шығанақ Берсиевті айтуға болады, тарымен қамтамасыз етіп отырды. Сонымен қатар қазақ жерінен еттей, астықтай өнімдер беріп, және жылқымен, мал өнімдерімен қамтамасыз етіп отырды, жылқы берді. Енді 9 мамыр еліміздің ең елеулі мерекелерінің бірі. Болашақ ұрпақтың бостандығы мен бақыты үшін соғыстағы майдангерлердің және тылда еңбек еткен азаматтардың жасаған ерліктері мәңгі есімізде қалу керек. 9 мамыр бұл неміс басқыншыларын жеңген күн болып есептеледі. Сөйтіп ол тарихи датаға ерекше күн ретінде енді. Әрине қазір Ұлы Отан соғысына қатысқан
жауынгерлер, соның куәгерлері ортамызда сиреді. Біз оларды тарихи естеліктер арқылы оқып, тарихтан біліп отыруымыз керек. Назарларыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.